Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Медицина саласының мерейі артпақ. Қаламызда облыстық клиникалық аурухана ғимараттары күрделі жөндеуден өтуде. Қарағандылықтар жаңа емдеу орындарындағы көмекке қашан қол жеткізе алады? Қазақфильм киностудиясы түсірген 16 қыз кинофильмінің республика бойынша тұсаукесері Қарағанды қаласында болды. Жаңа туындыны Саржайлау кинотеатрынан біздің арнаның түсіру тобы да тамашалап қайтты. Самбодан әлем біріншілігінің жеңімпазы Бейімбет Қанжанов қарқаралы өрендермен кездесіп, өз шеберлігімен бөлісті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Самарқандтың көктасын жібіткен әз наурызды қарағандылықтар 300 киіз үй тігіп қарсы алмақ. Сондай қалалар мен аудандарда айтыс, сахналық қойылымдар мен флешмобтар, ауыл шаруашылық жәрменкесі ұйымдастырылатын болады. Орталықтағы тәуелсіздік монументі алаңында өнерпаздар мереке көркін қыздыра түспек. Дәл осы күні қарағандылықтар 400 орындық хан арбасын көреді. Мерекелік шара күні бойына ұласатын болады. Ұлыстың ұлы күніне арналған дайындық жұмыстары облыстық әкімшілікте өткен жиында тағы бір пысықталды. Жылдағы дәстүрге сай бұл жылы да тәуелсіздік монумент алаңында 42 киіз үй құрылады. Ауыл шаруашылық жәрменкесі де осы жерде өтеді. Спорттық кешендер мен мәдениет нысандары барлық халықтар үшін есігін айқара ашады. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына қоғам және мемлекет қайраткері Алаш Орда үкіметінің төрағасы Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдығына арналған Армысың әз наурыз атты облыстық айтыс өтеді. Айтысқа облысымыздың республикалық сайыстарда жеңімпаз атанып жүрген белгілі айтыскер ақындар қатысады. Облыстық мәдениет үйлерінде 15-нен 22-ші наурыз аралығы мереке тойларға қарсы бірқатар іс-шаралар өтеді. Ұлыстың ұлы күнінде молынан жайылатын халқымыздың кең дастарханы, тойдың көркін қыздыра түсетін алтыбақан мен қазақ күресі де ұйымдастырылатын болады. Аймақ басшысы наурыз мерекесінің тойлануына баса мән беруге шақырды. Ең бірінші кезекте киіз үйлер халық үшін жасақталуы қажет деді. Аудан және қала әкімдеріне бұл мерекені жоғары деңгейде өткізу қажет. Мерекенің маңызын ашу керек. Киіз үйлер тігілген кезде халық оларға кіре алатындай болу қажет. Сондай ақ облыс әкімі бөлім басшыларына аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың тізімін тексеріп шығуларын тапсырды. Оларға наурыз күні ерекше көңіл бөлінеді, дейді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық клиникалық ауруханаға қарасты хирургия ғимараты тұрғындар үшін есігін айқара ашты. Күрделі жөндеуден өткен емхананы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аралады. Аймақ басшысы емдеу бөлмелерінің жай-күйімен танысты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Денсаулық сақтау ұйымының су жаңа келбеті осы неше жылдан жаңарту көрмеген аурухананың қазіргі жағдайы көз қуантарлық. 3 жыл көлемінде жүргізілген күрделі жөндеу жұмыстары барысында есік терезелерді орнатумен қатар электр жүйелері мен су құбырлары толығымен ауыстырылыпты. Жаңартылған ғимаратқа бюджеттен 330 миллион теңге бөлінген. Бүгінде емхананың жөндеу көрген 4 ғимараты тұрғындарға медициналық көмек көрсетуге сақадай сай тұр. Жергілікті әкімшілік жоба жасап, жыл сайын әрбір біздің бір ғимаратымызға жөндеу, реттеу жөніне ақша бөліп отырды. Соның арқасында біз гинекология ғимаратын, әйелдер босанатын ғимаратты, былтыр 200 миллионға хирургияның емдеу корпус ғимаратын, биыл осы ғимаратты өңдеуден өткізуге шешім қабылдаған болатын. Бүгін соның аяқталу рәсімі. Аталған нысанда хирургиялық, терапевтік, акушерлік, гинекологиялық бағыттар бойынша медициналық көмек көрсетіледі. Денсаулық сақтау орнында жылына 12 мың науқасқа көмек көрсетуге мүмкіндік туып отыр. Бүгінде 760 қызметкер жұмыс жасауда. Облыс басшысы биылғы жылы аталған аурухананың жалпы көлемі 9 мың шаршы метр болатын терапевтік бөлімі де жаңартылып, тұрғындар игілігіне жұмыс жасайтынын айтты. Терапевтік корпусқа да күрделі жұмыс өткізу керек. Оның былтыр тиісті құжаттар дайындалып, 134 миллион бюджеттен бөлініп атыр. Биыл осы жұмысты қолға алып бастайтын болып отырмыз. Аталған жөндеу жұмыстары Ерубаев көшесінде орналасқан терапевтік ғимаратында жүргізілмек. Айта кету керек, бұл жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы аясында іске асырылатын болады. Нұрлат Қонысбай, Рустамбек, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
20 наурызда өтетін кезектен тыс сайлау шетелдік бақылаушылардың назарында болмақ. Саяси доданың әділ өтуін қадағалауға Қарағандыға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының қадағалаушы екі өкілі келді. Мариет Паранук пен Грегуа Хюэль облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековпен кездесіп, науқан алдындағы жұмыстармен танысты. Кездесу барысында облыс басшысы келген қонақтарға аймағымыздың әлеуметтік және экономикалық жағдайымен таныстырды. Облыс тұрғындары әлеуетінің артқанын айтқан Нұрмұхамбет Әбдібеков сайлау науқанда жоғары деңгейде жүргізіліп жатқандығын сөз етті. Сайлау комиссиясының жұмысы қарқынды, оны жүргізуде нақты қиыншылықтарды кездестірмедік, барлық жұмыстар тиісті мөлшерде атқарылды. Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының сайлауалды байқау жөндегі миссиясы бойынша елімізге барлығы 28 халықаралық байқаушы келген. Олардың арасында аймағымызға екі өкіл арнайы тағайындалыпты. Бақылаушылар бұған дейінде өзгелдердің сайлау жұмыстарын қадағалаған. Сайлау алды жарысты бақылаймыз, жиналған дауыстар тексеру барысын қадағалайтын боламыз. Сайлауды аяғына дейін жіті назарда ұстаймыз. Халықаралық бақылаушылар аймақтық және іргелес жатқан қалалық сайлау комиссияларының жұмыстарын бір ай көлемінде қадағалайтын болады. Нәтижелі жұмыс жасамаққа бет алған қадағалаушыларға облыс басшысы сәттілік тілеп, алдағы уақытта саяси доданың әділ өтетініне сенім білдірді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы 26 ақпан күні Жаңарқа ауданының Маңадыр бекетінде айылдама жасады. Мұнда 645 адам, оның ішінде 235 бала тексерілуден өтті. Елді мекенде дәрігер болғанмен медициналық пункт жоқ. Сол себепті де тегін кеңес алып, дәрігерлік бақылаудан өтуге ниет білдіргендер көп болды. Маңадыр шағын елді мекен болғанымен тұрғындары көп. Денсаулықтары сыр берсе, барлығы да облыс орталығына келіп емделетін көрінеді. Мұндағылар бастан аяқ тексерілуден өтудің мүмкіндігі күнде болмайтындығын айтады. Сол себепті де Саламатты Қазақстан медициналық пойыз қызметкерлеріне алғыстан басқа айтарлары жоқ. Әрине, енді ауылды тұрғаннан кейін сыртқа шығып емделіп бере алмайды ғой. Енді мына жерде көп адам ауруын жаңағы диагнозын тауып емделіп келіп жатқандар бар, ота жасап келіп жатқандар да бар. Жиі ауыратындар көп, әсіресе оның ішінде жас балалар болғаннан кейін тіс аурулары көп. Соған байланысты көп балалар тістерін емдетіп, тексерілетін жерлерін тексеріп алып жатыр. Ата аналарға үлкен көмек, қамқорлық. Сол үшін елбасына да рахмет айтамын. 16 және 25 ақпан аралығында Саламатты Қазақстан консультативті диагностикалық медициналық пойызында Теректі, Түйемойнақ, Шұбаркөл, Қызылжар бекеттерінің 3267 тұрғыны тексерісін өтті. Осы аралықта 7541 диагностикалық процедура жүргізілді. 43 кіші емханалық отада жасалыпты. 243 әйел мамолог дәрігеріне қаралса, 163 тұрғынға стоматологиялық көмек көрсетілді. Пойыз мамандары 313 ауруды тіркеген. Оның ішінде 20 бала бар. Тіпті жаңадан пайда болған бір дерт анықталды. Гинекологиялық аурулар өте көп, көмекке жүгінген халық өте көп, барлығы келіп жатыр. Күніне 100 адамға дейін қабылдаймыз. Олардың көбі жаңағыдай әйел кісілер. Әйел адамдар, жас балалар, қарттар, әйелдер барлығы келіп жатыр. Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті өз кезегінде пойыздардың дайындығына белсенді түрде атсалысты. Ағымдағы жылдың алғашқы сапарында медициналық пойыздың дәрігерлері Қарағанды облысының 19 бекетін қамтуды көздеп отыр. Бір ай бойы шағын станциялар мен оларға таяу орналасқан елді мекендердің тұрғындарына жоғарғы білікті мамандар қызмет етеді. Бұл игі шара Қазақстан 2050 стратегиясының басым бағыттарын іске асыруға бағытталған. Алмас Мұсабеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы достық үйінде түрлі ұлттар дәстүрлері мен мәдениетін, туған тілдерін үйренеді. Алуан шаралар жүргізеді. Бүгінде ассамблея мүшелері Наурыз мерекесіне дайындық үстінде. Қарағандыдағы өзге ұлт өкілдері де кең пейілді қазақ халқының қамқорлығын көріп, жергілікті жұртпен бірге тұрмыс кешіп келеді. Достық үйінде негізінен әр ұлттың мәдениетінен, салт-дәстүрінен жасөспірімдерге шеберлер дәріс береді. Мұндағы мамандар мектеп оқушылары мен құрылыс колледжінің студенттеріне қазақ халқының киіз басу, тамақ істеу, басқа да өнерлерін үйретеді. Киізден түрлі бұйымдар да жасайды. Болашақта жасаған заттарын саудаға шығару да жоспарлануда. Негізінде техника құрылыс колледжінің базасында жұмыс істейді. Ол жерде
балалар үйінен шыққан балалар, және мүмкіндігі шектеулі балалар үйретеміз. Бірінші сәуірден бастап, заңды түрде оқу орталығы ашылады осы жерден. Сол кезде бәрі шешілетін болады. Қанша бала айналысады, қанша группа болады. Облыста 39 мыңға жуық татар башқұрт халқы тұрады. Татар башқұрт мәдени орталығы 1994 жылы құрылған. Түркі халықтары бір-біріне әрдайым қиын қыстау күндерде көмек беріп тұрған. Әр жерде шашылған жұртты тентіретпей, қанатының астына алған қазақ халқына алғысымыз шексіз дейді татар башқұрт мәдени орталығының төрағасы Әнуар Керейбаев. Татар башқұрт халқы өзі қазақ халқымен бәрі біз бауырлас адам дейміз ғой. Біздің тіліміз де бір почти бір, вот, и әдет-ғұрыптарымыз да почти бір енді. Достық үйінде 30-ға тарта диаспораның мәдени ошақтары орналасқан. Мұнда 430 көрермен сиятын салтанат залы және 100 орындық жиналыс өткізетін залда бар. Сондай-ақ ассамблеяның мұражайы, кітапханасы көпшілікке қызмет көрсетпек. Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Қарағанды облысында жылдан жылға із-түссіз кеткен жандар көбейіп отыр. 2015 жылы жоғалған адам саны 281-ге жетсе, 8 әйел адам және 6 жас жеткіншектің қайда екендігі әлі белгісіз күйде. Ал 2016 жылы 150 адамға іздеу жарияланған. Айдың күннің аманында жоғалған жандардың күрт өсіп кетуі құқық қорғау органдарында алаңдатып отыр. Өткен жылы кісі ұрлау фактісі бойынша 250 азаматтың үстінен іс қозғалған. Олардың арасында 248-і ұсталды. Бұл көрсеткіш 2014 жылға қарағанда 5%-ға артқан. 60 қылмыскер ауыр қылмысы үшін ұсталды. 2015 жылғы дерек бойынша 103 іс әйелдерге, 75-і жасөспірімдерге қатысты қозғалған. Мұнда көбіне әйелдер мен жеткіншектер зардап шегеді екен. Жалпы алғанда 150-дей адам осы қылмыстың құрбаны болса, оның 19-ы жас өркен дейді прокурорлар. Көп жағдайда адамдар жоғалу негізі себептері жақын туысқандарын ескертпей үйлерінен кетіп қалғандары болады. Көбінесе балалар үйінде балалар тәрбие құқығынан айырылған өздерінің аталарына қашып кеткен жасөспірімдер болады. Құқық қорғаушылардың айтуынша жоғалған жандардың туысқандары полицияға уақытында шағым түсірмегендіктен қылмыстық істерді табу қиынға соғады. Сонымен қатар облыстық құқықтық статистика басқармасына көпшілік алимент төлемей қашып жүргендер жайында да арызданып келеді. Шағымданушылар аталмыш мекеменің сайтына кіріп, кімді қалай іздестіруге болатынын туралы да қажетті ақпарат алуға болады. Здесь же вот смотрите, на инфосервисе вот розыск. Здесь тоже можно, да, разыскивать, посмотреть, да? Там же вот спектр. Кейбір жандар өзге елге көшіп кеткен туысқандар мен достарын іздеп жатады. Сондай-ақ бүгінде облыста алимент қарызын төлемеген 55 адам тіркелген. Ал жалпы 3150 борышкер қарызын төлеуге мүмкіншілік жоқтығы анықталған. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 16 қыз. Құлақтарыңыз елең ете қалды ма? Дос Мұқасан ансамблінің әйгілі әні жаңа фильмнің тақырыбына айналды. Қазақфильм киностудиясы түсірген туындының республикалық тұсаукесері Қарағандыда өтті. Премьераға басты рөлдерді сомдаушы актерлер мен фильм режиссері келді. Әнуар Нұрпейісов, Арман Қоңырбаев. Еліміз бойынша 16 қыз комедиясының тұсау кесерінің Кеншілер шаһарында өтуіне Саржайлау кинотеатрының директоры Рымбала Кенжебала қызы мұрындық болған екен. Картинаға 9 түрлі сценарий жазылған. 2014 жылы Шәкен Аймановтың 100 жылдығына дөп келген түсірілім Баянауылдан басталды. 56 күнде түсіріліп, 1,5 жыл монтаждалған. Басты мақсатымыз ақша табу емес, ұлттық салт-дәстүр мен отбасылық құндылықтарды насихаттау, дейді фильмнің режиссері Қанағат Мұстафин. Қарашанықта үш ұрпақ тұр керек, атасы, ұлы, жаңа немересі деген. Және де тағы да киномыздың идеологиясы мынандай. Біз осы киномызда бел құда деген біздің қазақтың ата баба салтын, атамзауынан кеткен салтты, бел құда салтын жаңадан жаңғыртып отырмыз. Сценарийі 4 жыл жазылған комедиялық картинаның кейіпкерлерін сомдағандардың дені танымал талантты актерлар. Басты рөлдерде Берік Айтжанов, Ануар Нұрпейісов пен Аша Матай ойнайды. Кейіпкерім жайында айтайыншы, Айжан деген кейіпкер, ол нағыз 21-ші ғасырдағы қазіргі замандағы қазіргі жылдары идеал десек те болады. Сол идеал қызды менің ойымша қазір табу өте қиын. Мысалға мен өзімді идеал деп санамаймын, сондықтан да Айжанға ұқсағым келеді. Айжанға Айжанның айтқан сөздері, қылықтары болсын, сондайлардың барлығы менің ойымша қыз 21-ші ғасырдағы қыздың идеалы дәл осы Айжан.
Киноның түсірліміне 500 000 доллар көлемінде қаржы жұмсалған. Мазмұн мен түсірлім сапасына басты назар аударған идея авторлары әлемдік деңгейдегі бірнеше жүлдені қанжығаға байлаймыз деген үмітте. Жазира Есепханқызы, Рустам Беков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 1 наурыз алғыс айту күні болып белгіленді. Қазақ халқына тән қайырымдылықтың, қамқорлық пен қонақжайлықтың нышанындай болған мереке қарсаңында облысымызда көптеген шаралар мен мерекелік ертеңгіліктер де ұйымдастырылуда. Ізгі істерді жүзеге асырудан Бәйтерек балалар бақшасы да тыс қалмады. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күнімен тұспа-тұс келген бұл мереке ұлыстар достығын нығайта түседі дейді мамандар. Соның бір дәлелі ретінде мерекелік ертеңгілікте бүлдіршіндер түрлі ұлт өкілдерінің ұлттық киімін киіп ортаға шықты. Мың бұрала билеген балғындар мерекенің көркін ашты. Бәйтерек балалар бақшасының хореографы Ақмарал Жармағанбетованың айтуынша, балғындар бұл ертеңгілікке ерекше ықыласпен дайындалған. Балалар көптеген ұлттардың биін ұсынып отырмыз. Балаларымыздың көңіл күйі өте көтеріңкі болды. Елшіне қатыса білді. Бүгін бізде испан халқының биі, қазақ халқының аналар мерекесіне арналған би ұсындық және көптеген әндер болды. Алғыс айту күніне орай ұйымдастырылған шара балалар бақшасының қабырғасында бірінші рет өткізіліп отырған жоқ. Бұған дейін де бірнеше мерекелік кештерді өткізуде бүлдіршіндер ерекше белсенділік танытуда дейді тәрбиешілер. Отан, туған жер, ана туралы әсем әуен мен ұйқас өлеңдерді балалар бірінен кейін бірі айтып жатты. Бұл мереке біздің бала бақшамызда өте жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Біздің Бәйтерек бала бақшасында көп ұлттың балалары келеді. Бұл мерекеде бүгін жақсы көңіл күйде болды балаларымыздың барлығы. Бұл тек қана бүгінгі алғыс айту күні мерекесінде емес, басқа мерекелерде біздің балалар осылай өте жоғарғы көңіл күйде өткізеді. Ел тәуелсіздігінің 20 жылдық мерейтойы қарсаңында ашылған Бәйтерек балабақшасы 5 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мұндағы 16 топта 400-ге жуық бала бар. Мирөрт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды спорт жаңалығымен тәмамдайық. Чемпионнан тегін мастер-класс. Самбодан әлем біріншілігінің жеңімпазы Бейімбет Қанжанов қарқаралы өрендерімен кездесіп, өз шеберлігімен бөлісті. Аталған ауданның Тоқтар елді мекеніндегі спорт кешенінде өткен шарада тілшіміз Айдар Дәуренұлы да болып қайтты. Өткен жылы 52 салмақ дәрежесінде әлем чемпионатында үздік атанған Бейбіт Қанжанов Тоқтар ауылына әріптестері олимпиада ойындарына қатысуға үміткер Қансай Смағұлов және Қазақстан чемпионы Айдын Тартаевтармен келді. Алдымен осы ауылдағы номер 6 орта мектепке бас сұққан оғландар оқушылармен кездесу өткізіп пікір алмасты. Оқушылар әртүрлі сауалдар қойып, оларға мардымды жауаптар алып жатты. Кездесу барысында спорт шеберлеріне мектеп ұжымынан сыйлықтар табысталды. Жақсы бір шара болды. Бұл деген артымыздан өсіп келе жатқан бауырларымызға үлкен бір стимул деп айтуға да болады. Енді бұны ұйымдастырған осы мектептің басшысына және де осы Мұхтар Қанат ағайға көп-көп рахмет. Осылай бізді сыйлап, осылай шақырып, жас балуандармен кездесу өткізіп, осы школдың оқушыларымен кездесу өткізіп, бұл біз үшін де өте үлкен қуаныш деп айтуға болады. Осыдан кейін самбошылар елді мекендегі спорт кешенінде болып өз шеберліктерімен бөлісті. Бұл орталықта осы күндері 20 шақты жас балуан шынығады. Олар тиісінше әртүрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып тұрады екен. Солардың бірі жас өспірімдер арасындағы республикалық жас барыс турнирінің жеңімпазы Марат Заңғар. Спортшының қанжығасында халықаралық және республикалық деңгейдегі бірнеше жарыстардың жүлделері бар. Бізге үйретіп жатыр енді бар білген. Сол жақсы ол енді әртүрлі приемдар айналалар үйретіп жатыр. Сосын осы жақында Талдықорған жарысына дайындалып жатыр. Талдықорғанда чемпионат Қазақстан болады. Сонда содан өткен балалар дети Азияға барады. Чемпиондар жас балуандарға әртүрлі айла тәсілдер көрсетіп, оларды тиімді орындауды үйретті. Сонымен қоса дзюдо спорт ережесіне енген жаңа өзгерістермен таныстырды. Жақын сұрайсың да өтір. Неде ғой? Мына жаққа түсіп, мына шитақпен мына қолыңды тіреп аласың үстінен. Сол болып көтеріп маған бірдеңе істеп кетпеші.
Тағы да бір айта кететіні, Тоқтар ауылындағы өткен мастер-классқа Қарқаралы ауданының басқа да елді мекендерінен күріс шеберлері қатысты. Бапкер Қанат Мұхтаров мұндай шаралар жас балуандарға өте қажет екендігін айтады. Мақсатта біз осыларды шақырып, осы чемпиондардың жолын берсінде балаларымызға шақыртқан мақсатымыз солай. Балаларым жаттығу деңгейі жақсы. Бүгінгі күні екі оқушымыз Талдықорған қаласында Қазақстан біріншілігінде белдесіп жатыр самбо күресінен. Бүгінгі күні бір оқушымыз Марат Заңғар өткенде облыс жеңімпаз атанып, Қазақстан біріншілігіне күреседі. Осылайша 5 сағатқа созылған шеберлік сабағы ауыл жастарын ерекше сезімге бөледі. Олар қабілеттерін шыңдап, чемпиондардың рухын көріп, олармен бет-бет тілдесіп тіл көрді. Айдар Амангелді, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.